Каждый, кто живет в нашей стране, должен говорить на казахском языке. Дружба! Хватит искать себе оправдания, нужно уделить ему достаточно внимания. Сәлеметсіздер ме? Мен Сахипова Бақыт Қалымқұлына, Шарбақты аграрлық техникалық колледжінің қазақ тілі мен әдебиет пәнінің оқытушысымын. Қазақстан болашағы қазақ тілінде деді тұңғыш президентіміз. Осы айтылған сөздерді қолдай отырып, менің оқытушы ретінде негізгі мақсатым студенттерді қазақ тілінің грамматикасын еске ала отырып, олардың ауызекі сөйлеу стилінде еркін сөйлеуге. Салимова. Салем, Костя. Николай. Рахмет жақсы. Өзіңше? Жаман емес. Иван, қазір қандай сабақ болады? Қазір қазақ тілі сабағы болады. Жарайды, онда сабаққа барайын. Жүр, барайын. Тіл нормаларын сақтап, шағын шығарма құрастыру бойынша дамыту. Балалар, кім менің отбасым тақырыбына шағын шығарма құрастырып айтып береді? Менің отбасым үлкен емес. Отбасым 4 адамнан тұрады. Олар әкем, анам, әпкем және мен. Әкемнің аты Николай, ол 45 жаста. Анамның аты Ольга, ол 43 жаста. Әпкемнің аты Настя, ол 20 жаста. Мен Шарбақты аграрлық техникалық колледжінде оқимын. Біздің отбасымыз тату тұрады. Тілдік дағдылар жетілдіру, мемлекеттік тілге құрметпен қарауын қалыптастыру болып келеді. Сондай-ақ колледж оқытушылары өз бетінше білім алумен айналысады. Олардың кейбіреулері 3 тілде сабақ жүргізеді. Okay, new words, listen to me. Visual effects, visual vesseller, virtual image, virtual skin, reflector, şekildiriş, HDR, duvar, integrate, direktörü, simulation camera, imitatorluk kamera, state of the art technology, қазіргі заманауи технология. Колледжде сабақтан тыс іс-шаралар ұйымдастырылады және жүргізіледі. Мемлекеттік тілі қазақ тілі, қазақтың үйренейік достар. Назарыңызға рахмет.